Бүгінгі жаңалықтарымызда көретіндеріңіз, Серік Сәпиевтің өмірбаяны негізінде фильм түсірілмек. Шылкунчик фильмі қазақ тілінде сөйледі. Ал Бауыржан Байбек тұлпар мініп туалған флешмобына қатысып жатыр. Енді елімізде құқық бұзушылықты растайтын видео мен фото сурет үшін ақша төленеді. Бұл туралы Сенат отырысында үкімет сағатында ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымов хабарлады. Ішкі істер министрлігі азаматтардың құқық бұзушылық фактілері жөнінде ақпараттандыратын арнайы мобильді қосымшаны іске қоспақ. Министрдің айтуынша, бұл Канада, ақш, Австралия сынды мемлекеттердің тәжірибесіне сүйеніп жасалған. Қазақстан азаматтарының 78%, яғни 14,2 миллион адамы ұялы телефон қолданады. Кез келген адам видеоға түсіріп жібере алады. Қазір мемлекеттік жеке әріптестік аясында осы бағдарлама әзірленуде. Айыппұлдың 50% үкіметке, 4% ақпарат жіберген азаматқа, қалған 10% осы бағдарламаны дайындап жатқан фирмаға жіберіледі. Бұл бастама алғашқы уақытта қиындық тудыруы мүмкін, алайда құқық бұзушылыққа нөлдік төзімділікті қалыптастырады. Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек тұлпары мініп туалған флешмобына қатысып, Алпамыс батыр жырынан үзінді оқыды. Бейнематериал бірінші Facebook желісінде жарияланды, ал эстафета тізгінін Байбек Мырза, Қазақстан Республикасының президент әкімшілігінің ішкі саясат бөлімінің меңгерушісі Аида Балабаевадан қабылдады. Және оны әрі қарай танымал режиссер Ақан Сатаев, белгілі боксшы Қанат Исламға және талантты әнші Димаш Құдайбергенге жолдады. Сол уақытта Алпамыз жат қылады еренді, шұбардың басын жіберді, таудан аққан тасқындай төгіліп шұбар жөнелді, адыр-адыр бел еді, адам қорқан жер еді, неше қиын жерлерден тегісте шауып келеді, мейлі дала, мейлі адыр, теп-тегіз болы жер енді, айдын-айдын көл еді, көлінде аты көп еді, жарбандап ұшқан қарғадай аяғы жерге тимеді. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының әдебиет пен өнер саласындағы мемлекеттік сыйлығын табыстау бойынша комиссия ұсынған үміткерлер тізімін бекітті. Елбасы жарлығы бойынша 11 азамат ерекше құрметке ие болды. Жоғары дәрежелі марапат алғандардың қатарында Алқоңыр дүние атты балаларға арналған өлеңдер жинағын жазған ақын Тыныштықбек Әбдікәкімов, Анаға апарар жол толық метрлі көркем фильмін түсірген Ақан Сатаев, Әлия Назарбаева, Тимур Жақсылықов, Алтынай Нөгер Бек Әділ Ахметов. Сондай-ақ ел төрағасының алғысына Ана сыры өлеңдер жинағының авторы Ақштап Бақтыгереева секілді тұлғалар да ие болды. Шылкунчик фильмі қазақ тілінде сөйледі. Астана мен Алматы қалаларында Болашақ кооперативті қорының қолдауымен қазақ тіліне дубляждалған 27-ші анимациялық фильмнің алдын ала көрсетілімі өтті. Киноларды қазақша сөйлеткен Болашақ қауымдастық қоры, Disney студиясы және Marvel компаниясы. Шақылдақ және Төрт патшалық фильмі дубляжының жұмыстарына 40 кәсіби актер қатысты. Ал қаржылық демеуші BI Group холдингі. Осыған дейін аталмыш холдингтің қаржылық қолдауы арқасында 3 фильм дубляждалып, көрерменге ұсынылған болатын. Айта кетейік, фильмде Чайковскийдің Шақылдақ классикалық балетінің музыкалық композициясы орындалады. Отбасылық жанрдағы Шақылдақ және Төрт патшалық туындысы 8 желтоқсаннан бастап көрермен назарына ұсынылады. Зұлым тұстары бар. Танымал қазақстандық режиссер Ақан Сатаев, олимпиада чемпионы, боксшы Серік Сәпиевтің өмір баяны негізінде фильм түсіруге кірісті. Мұндай қуанышты хабармен автор өзінің Instagram желісінде бөлісті. Және әлеуметтік желіде боксер фильмнің слоганын «Соңына дейін күрес, ауыртпалықтар уақытша» деп жазған. Бірақ ірі масштабты қызықты картина желісі қашан дайын болатыны белгісіз. Астананың Ахат статистикасы бойынша жаңадан туған нәрестелер арасында ең танымал есім Алихан мен Медина болған. Осы жылы 289 ұлды Алихан деп атаса, 387 қызды Медина деп атаған. Ең кең тараған есімдердің ондығына ұл балалар арасында Әмір, Али, Айсултан, Арлан, Алан, Санжар, Алдияр, Ерасыл және Мансұр кіреді. Қыздар арасында Айзере, Айлин, Әмина, Айша, Раяна, Айару, Аяла, София және Аиша есімдері көбірек қойылды.
Ал Ақышта сүйгеніне үйлену туралы ұсыныс айтып жатқан жігіт Сақинаны кәрізге түсіріп алды. Қыздың «Я» деген жауабына қуанған жігіттің қолындағы жүзігі сырғып кетіп, құдыққа түсіп кеткен. Енді жоғалған Сақинаны тапқан Нью-Йорк полициясы үйленбекші болған жігітті іздестіріп жатыр. Олар ластанған зергерлік бұйымды тазартып та қойған. Полицейлер бақытты жұпты тауып, жүзікті қайтаратындарын айтты. Туған елге деген тарту. Мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен 15 жылда алғаш рет қазақ эстрадасының танымал әншісі Мөлдір Әуелбекова бірінші рет жеке концертін өткізді. Есеп беру кеші Астана қаласындағы Қазақстан орталық концерт залында өтті. Концертте Мөлдір, Мейрамбек Беспаев, Төреғали Төреәлі, Райым Уайс, Ұшқын Жамалбек, Назар тобысында әншілермен бірге өнер көрсетті. 2 сағаттық кеште ине шаншар орын болмады. Жапонияда пейджер өндіретін компания жабылатын болды. Бұған себеп тауарға деген сұраныс күрт төмендеп кеткен. Ұялы телефондардың шығу мен девайстардың таралымы күрт түсіп кеткен. Қазіргі таңда компанияның абоненттік базасында тек 1500-ге ғана абонент бар. Ал кезінде қолданушылардың саны 1 миллион 200-мыңдай адамды құраған. Сондықтан Жапониядағы пейджер өндірісімен айналысатын компания 2019 жылдың қыркүйегінде өз жұмыстарын тоқтатады. Нұрмағамбетов пен Мейвезер арасындағы жекпе-жектің уақыты белгілі болды. Кездесу 4 мамыр Грозныйдағы 30 мың адамға арналған Ахмат аренада өту мүмкін деп жоспарлануда. Бұл туралы жеңіл салмақта UFC чемпионы Хабиб Нұрмағамбетовтың әкесі айтты. Қазіргі күні Хабиб дайындықты бастап кетті, ал бұл кешті өткізу үшін Флойд Мейвезердің командасы байланысқа өзі шықты. Бұл екі жаққа ғана емес, салмақты инвесторларға да қызықты болып тұр. Сонымен қатар әкесінің айтуынша, Хабиб қарсыласы жеңіп кетуі мүмкін. Өйткені ол 41-ге келген азамат, ал менің балам жас. Сол себептен ол Хабибтің күшіне шыдас бере алмайды деген болжам бар. Әзірге осы, ал сіздің елмен бөлісер хабарыңыз болса, онда төменде көрсетілген электронды поштамызға хат жіберсеңіздер болады.